Мұхаммедтің естіген соң әр жайда атын тәрк етпей айтыңыздар салауатын. Жан рухын Мұхаммедтің таныт Алла, қабірімде мезгілінде сұралатын. Құранның тәпсірінен аударылды, назым боп түркі тілге бұл хикаят. Осынша мехнат тартқан пайғамбарға айтыңыз рухын арнап бір салауат. Расулға салауат айтсаң жұма күні, бірдейдір шарапатқа күндіз түні. Ықыласпен 80 мәрте әркім айтса, кешірмек 80 жылдық күнәңізді. Жұма күн 100 мәрте айтсаң ниет етіп, өкініп кеткен күнге бекер көтіп, істеген 200 жыл күнәңізді кешіргей жаратқанның ғафу етіп. Ер әйел есін білген балағатын, есітсең Мұхаммедтің әр жайдатын, айтуға тілге жеңіл қасиетті артық, айтыңыз шын ықыласпен салауатын. Аллаға мақтау мен мадақ, пайғамбарға салауат, салауатын ұмытпа, үміт қылсаң шапағат. Ғұмырды босқа өткіздік, істей алмай ғибадат, мың күнәні еске алып, жылай қаққа бір қадат. Лә иләһә